Швейцария. Әсем табиғатымен әлем назарын аудартқан мемлекеттің бірі. Альпы тауларының етегінде орналасқан бұл ел әсіресе тау шаңғысымен сырғанауды жаны сүйетін туристердің сүйікті жері. Шаңғышылар арасында танымал орынның бірі ол Колорадода орналасқан Брекенридж тау шаңғы курорты. Биік шыңдармен әйгілі бұл жер нағыз экстримді жаны қалайтын профессионал шаңғышылардың отаны. Алайда спорттың бұл түрі өте қауіпті екендігін де естен шығармаған жөн. Сырғанау кезінде құлап, жарақаттанғаннан бөлек, мұндай таулы жерде күтпеген жерден басып қалатын қар көшкіні болады. Дәл осындай жағдайға байланысты, бұл жерде иттерден құралған арнайы құтқарушы топ жасақталған. Я-я, иттерден. Олар қар астында қалған көмекке мұқтаж жандарға кез келген уақытта келуге әзір. Ал мұндай кезде әрбір секунд маңызды. Сол себепті қызметкерлер бұл иттермен күнделікті жаттығу жасап, түрлі жағдайларға дайындайды. Шаңғышымен жарысып жүгіру. Шанамен сырғанау. Тез арада иесінің иығына қарғып міну. Арнайы қар асты қалашығында жасырылған затты табу. Бұл күнделікті жаттығудың бірі. Он адам 2 сағат бойы аралайтын аймақты бұл иттер 20 минутқа да жеткізбей қарап шығады. Тіпті иіс сезу қабілеті 10 есе жоғары болғандықтан 3 метр тереңдікте жатқан адамды затты оңай іздеп табады. Into actual hide and go seek type game. Курорт қонақтары кез келген уақытта құтқарушы иттерді кезіктіріп, олардың жаттығу барысын тамашалай алады. Ал қызметкерлер болса, біз үшін бұл жай ғана құтқарушы иттер емес, біздің сенімді сергіміз деп білеміз дейді.